Астанада Алихан Мақсұтовтың Робо Зерде республикалық робототехника фестивалі өтіп жатыр. Алғаш рет ұйымдастырған шараға еліміздің түкпір-түкпірінен 300-ге жуық мектеп оқушысы қатысып, өзара бақ сынасты. Ол екі күнге жалғасады. Техниканы тиімді құрастырып, үздік робот жасаған өнертапқыштары бағалы және қаржылай сыйлықтармен марапатталады. Айта кетейік, фестиваль белгілі айтыскер ақын филология ғылымдарының кандидаты Серікзат Дүйсенғазының марқұм ұлына арналған шараға Аманат партиясы демеушілік етіп отыр. Біздің дайындалып келіп отырған жобамыз робот Серік. Бұл мәдени орында робот болып жүріп, сол мәдени орында қызметін көрсетеді. Бұның жалпы қызметі гид қызмет атқарады. Мәдени орындарымызға көптеген туристер келсе, ол Қазақстанның жалпы еліміздің туризмін дамытады. Бір жағынан осындай біздің тарихи орындарымыз бар екенін көптеген адамдардың білуіне өз үлесін қосады. Баламның ғұмырымен бірге осы дүниені үзіп тастамайын деп, сол Әлиханның арманын арқатып орындау мақсатында басқа балалар тәрбиелеуге осы салаға, соған өзім күш салып жатырмын. Бүгін жеңімпаз жастарға біз ақшалай сыйлықта береміз. Аз қаржы емес, 2 миллионнан аса жаңа жүлде қоры бар, соны жастарға осы жеңімпазға таратып береміз.